Бірлік пен ынтымақ еліміздің басты құндылығы. Солай болып қала берет табысқа жетудің де кілті осында. Сессия барысында президент ассамблея жұмысын еліміздің жаңа гуманитариялық идеологиялық доктринасымен үйлестіру қажеттігін айтты. Өйткені ұлттық құрылтайдың Атыраудағы отырысында жинақтап жүйеленіп алған негізгі идеологиялық тұжырымдар ассамблея жұмысына арқау болып отырған қағидалар осы құндылықтармен толығын деседі, деді президент. Ынтымағы мен бірлігі мықты елді жауда дауда ала алмайды. Сондықтан президент келешек ұрпақты іргелі құндылықтарға сүйене отырып тәрбиелеу қажеттігін айтты. Яғни өз идеологиямызға сүйену маңызды. Мемлекет басшысының бұл сөзіне жетісулық аналар кеңесі де бірауыздан келіседі. Ел болашағы жастар қолында, ал олардың келешегі үшін бүгінгі идеологиямызға аса мән беруіміз қажет, дейді. Белді болса, шынтуы айттап, бәр нәрсеге, бар жақсылыққа қол жеткізуге болатындығына көзіміз жетіп отыр. Өйтті, адал Қазақстан, әділетті Қазақстан құру үшін әр бір адам өзінен бастауы керек. Оны жоғарыдағылардан, анадан, мұнадан үйренем деген емес, әргім өзінен бастаса, бәріне қол жеткіземіз деген ойын дамын.